Керемет аула. Үйдің ішіне кіреміз. Мінекей, кірген кезде осындай тамаша кіреберіс, өте просторная прихожая. Осындай тамаша холл. Төбе биіктіктері где-то 3,5 метрді құрайтын осындай мына жерде прихожая. Сразу сол жағында мынандай гостевой санузел. Мынау үлкен ванная комната. Өте просторный. 200 шаршы метрді құрайтын осындай керемет бір деңгейлі үй. Мынау ас бөлмесі. Өте үлкен, тоже встроенный шкафтардың бәрі. Мінекей, өте үлкен үй. Мынау не екен? А, бұл жерде тоже екінші, тоже, то есть котельная. Мынау